Я коронавирус күшала бастады. Мамандар қатерлі індеттен құтылудың жалғыз жолы екпе екенін ескертеді. Иммундау науқаны басталғалы өңірге 17800 доза әкелінген. Бүгінгі таңда 7460 ақтөбелік вакцина алды. Облыстағы 766 мұғалім бірінші компонентпен, 145 педагог екінші компонентпен егілуден өткен. Жағдайымыз жақсы, екпенің теріс салдары болған жоқ дейді ұстаздар. Барлық Ақтөбе халқына және де өзімнің әріптестеріме отбасы үшін өте пайдалы болғандықтан бұл вакцинаны алуға өзіме шешім қабылдап вакцинаны алдым. Ешқандай қорқынышты алып қашпа әңгімелердің барлығынан да мен өзім шешім қабылдап ешқандай мәжбүрсіз ештеңесіз вакцинаны қабылдадым. Жағдайым жалпы жақсы, вакцинадан еш қорқудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондай-ақ вакцина қабылдаған тәртіп сақшылары да өзін жақсы сезінеді. Полиция қызметкерлері тұрғындарды иммундау жұмысы бейжай қарамауға шақырды. 9 марта текущего года я получил 9 наурыз күні вакцинаның алғашқы дозасын қабылдадым, ал екінші бөлігін 31 наурыз күні алдым. Ауырсыну болмады, еш әсерін сезбедім. Біз адамдармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейміз, сондықтан өзімізді, отбасымызды, тұрғындарды сақтау, қорғау үшін тиімді жол таңдадық.